Атүсіндегі садақ атудан алғашқы жеңімпаздар бүгін анықталады. 27 елден келген сайыпқырандар жамба атудың мажар стилі бойынша алтын жүлдені сарапқа салуда. Қатысушылар 11 топқа бөлінген. Жеңімпаздар кешке қарай белгілі болады. Бірақ қазірдің өзінде шын мықтылар көріне бастады. Құралайды көзге атқан мергендер туралы әріптесім Алтынбек Әмет тарқатып айтып береді. Қазақстан ұлттық құрамасы жамба атудан бұған дейінгі көшпенділер ойындарында күміспен қоланы місе тұтқан. Бұл жолы алтыннан үмітті. Ауа райынан бастап аттарға дейін біздің мергендерге қарасып тұрғандай. Бірақ Еуропа чемпиондығын 10 жыл бойы ешкімге бермей келе жатқан Франция құрамасы да қалыс қалар емес. Қазір үздік үштікте Қазақстан, Франция мен Моңғолия спортшылары тұр. Біздің құрама командасы енді бұған дейін биылдың басынан бастап 4 оқу жиын жаттығуын өтті. Төрт этапын өткіздік. Бұның алдында дейін бір ай Алматы облысында дайындалдық, осы жерде 10 күн Астана қаласында дайындалдық. Төртінші көшпенділер ойынына қатысып отырық. Ең алғашқы рет 16 жылы қатысқан едік. Ол кезде біздің тәжірибеміз жоқ еді. Оны барып көрдік, қатыстық, бірақ өкінішке орай өздерінде жүлде болмады. Енді осы жерде бізде ұтуға мүмкіндігіміз бар, балдарымыз дайын ондайға. Жамба атуға 27 елден 78 спортшы жолдама алған. Арасында өткен көшпенділер ойындарының жеңімпаздары да бар. Жамба ату қара күш пен ептілікті қатар қажет ететін спорт. Сондықтан кімге болсын оңай соқпасы анық. Оның үстіне спортшылар қандай атқа мінетінін бір күн бұрын ғана біледі. Астананың салқыны ыстық жақтан келген спортшылар үшін оңай соқпады, бірақ кеше сайыс алаңы мен ауа райына әбден дайындалды. Меніңше бұл жолғы дода бұрынғылардан қызықты өтеді, өйткені мергендердің тәжірибесі артты. Жалпы өзіме Қазақстан құрамасы ұнайды, көздерінде от бар. Қатысушылар жамба атудың корей, түрік, мажар және қазақ стилінде бақ сынайды. Әр командада 4 ойыншы 4 түрлі атыс өнерін көрсетеді. Әзірге мажар стилінде Венгрия мен Польша спортшылары оза шауып тұр. Варшавадан келген құрама қатарында нәзік жандылар көп. Сондықтан да болар атыс үстіндегі ептіліктері ерекше. Қазақстан топырағында кие бар сияқты. Өйткені садақ асынып атқа мінген бойы ерекше сезімге бөлінесің. Менің спортшыларым солай дейді. Жалпы жарыс өзіме ұнап жатыр. Жоғары дәрежеде ұйымдастырылған. Спортшылардың арызы Америка, берісі Бішкектен келген, тіпті Шам елінен келген Сирия құрамасы да сақадай сай. Кеше кім қай атқа мінетінін жеребе арқылы анықтадық. Тұлпарлардың бұл сайысқа әбден төселгені көрініп тұр. Нысана көздегенге ыңғайлы, шабысы да жайлы. Жалпы өзіме Қазақстан қатты ұнайды. Көптен келуді ойлап жүргенмін. Дүниежүзілік көшпенділер ойынына жолдама жеңуіме де сол арманым жігер берді. Бұл спортта кімнің бәсі басым екенін алдын ала болжау қиын. Өйткені қатысушылардың дәлдігі ғана емес, жылдамдығы да есептеледі. Сондықтан соңғы шешім қазылар алқасының қырағылығына байланысты. Алтынбек Әмет, Сәкен Пионер, Жібек жолы.